Жалғастырамыз. Кезекті жұмыс күні Түркістандық тәртіп сақшыларына 153 миллион теңге берешегі бар Ravon Nexia R3 автокөлігі есін анықтады. Белгілі болғандай, қыруар қаржыны жол қозғалысы ережесін бұзған үшін айыппұл ретінде арқалаған. Оның басым бөлігінде ақылы жол, жылдамдық арттыру, рұқсат етілмеген орынға көлік қою сияқты құқық бұзушылықтар. Қалғаны банк пен алимент бойынша берешек екені расталды. Полицейлер автокөлік жүргізушісі мен айыппұлдарды уақытылы төлеу бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Көлік айыптұраққа қойылды. Айта кетсек, соңғы айда Түркістандық полиция мен қорғау бағдарламасы мен айыппұлы төленбеген 100-ге жуық автокөлік анықталып айыптұраққа қойылған. Бұл бағыттағы жұмыс алдағы уақытта да жалғасатын болады. Түркістан қалалық полиция басқармасының патрульдік полиция қызметкерлері қорғау қауіпті жүргізуші бағдарламасы арқылы аумағында күнделікті рейдтік профилактикалық іс-шара жүргізіп жатыр. Ravon автокөлігі анықталып, айыппұлды өндіру туралы жүргізушімен түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, автокөлік айыптұраққа жеткізілді.